Таразда дарынды жастарға құрмет көрсетілді. Жүзден аса түрлі білім сайысының женпаздары мен жүлдегерлерін және олардың ұстаздарын облыс әкімі құттықтап сыйлықтар табыс етті. 2014-15 оқу жылы түрлі республикалық халықаралық пән олимпиадалар мен ғылыми жарыстарда 252 жамбылдық оқушы бақтарын сынап көрген. Олардың 133-ші топты жарып шықты. Пәндер олимпиадасында да алдына жан салған емес. Ғылыми жобалар жарысында да әулиеаталық жастар үздік деп танылған. Жамбылда жас ғалымдарға өте жақсы жағдай жасалған. Біз көп еңбек еттік, сол ғылыми жоба жаздық, өзіміз зерттеулер жүргіздік. Соның арқасында міне үлкен жетістіктерге жеттік.